Баршаңызға сәлем, құрметті оқушылар, сіздермен бірге мен, Ерік Ахметов. Біраздан бері сабақ болмады, оған енді бірнеше себептер бар. Енді бүгін уақыт тауып, наурыз айында болмаған ОБТ үшін берілген 5 бонус нұсқаның біреуін қазір онлайн түрде талдаймын. Сосын соңында нәтижесін көретін боламыз. Сонымен мен тек қана математикалық сауаттылықпен математикасын ғана шығаратын боламын. Таксонмен кеттік математикалық сауаттылық алғашқы есеп. Берілген сандар белгілі бір заңдылықпен жазылған. Бұның мәнін табыңыз. Яғни мына жерде бір сан тұр, соны табу керек. Так, 14-тен кейін 8 келеді дейді. Енді қандай ой келеді? Бірінші, біз мысалға азайтқан шығар 6-ны. Одан кейін қарасақ минус 1, онда 9-ды азайтқан. Одан кейін минус 13, 12-ні азайтқан. Көрдіңіздер ме? Одан кейін қарасақ мына жерде 18 болу үшін 15-ті азайтқан. Яғни көріп тұрсыздар, азайтып алған сан 3-ке кеміп жатыр. Мысалы, қараңыздар, 14 болса, бірінші есебі, 14-тен нен азайтқан? 6-ны азайтқан, 8 шыққан. Одан кейін 8-ден 9-ды азайтқан, минус 1 шыққан. Енді бізде минус 1-ден 12-ні азайтқан кезде минус 13 шығады. Яғни бізде заңдылық түсінікті міне. 3-ке азайтылып, сол сан келесі саны азайтылып жатыр. Енді бізде минус 13-ден минус 28 үшін азайтылып түсінікті, минус 15 азайтылған 28. Енді біз минус 28-ден нені азайтамыз? 18. Сонда минус 46 деген жауапты алады екеміз. Сонда так, минус 28-е, 18-е. Міне, жауап е нұсқасында. Шықты, келесі, екінші сұрақ. 10 килограмм бидайдың 8 килограммнан ұн алынған. Еген, 4 килограммнан 2 килограммнан алынған. 150 килограмм бидайдың алынған нанның, нан бидайдың қанша процентін құрайды, дейді. Енді түсінікті сұрақ. Бұл жерде негізі 150 килограмм бидай болсын негізі мағынасы жоқ, разница жоқ. Бізге жалпы бидайдан қанша процентінен нан алынады деп сұрақ қойды салуға да болады. Бұл жерде 150 килограммды берудің негізі ешқандай бір мағынасы да жоқ. Егер 150 килограммнан қанша килограмм нан алынады десе, иә, ол кезде ол дұрыс ол. Бірақ пайыз сұраған кезде ол пайыз әрқашанда тұрақты болады. Ол 150 килограмм болсын, 200 болсын мағынасы жоқ. Яғни бізге қанша килограмм екені маңызды емес екен. Мына 10 килограмм өзімен ақ шығара салуға болады, қараңыздар. Қараңыздар, 10 килограмм бидайдан 8 килограмм ұн алынған екен. Сосын 4 килограммнан 2 килограммнан, қараңыздар. 10 килограмм өзімен шығара салып, 10 килограммнан 8 килограмм ұн алынады. Қараңыздар, ұн алынады. 4 килограмм ұннан, 2 килограммнан. Сонда бізде қараңыздар. Бізге ұн керек қойын. Бізде қараңыздар, 10 килограмм бидай бар. Біз одан 8 килограмм ұн алдық. Енді сұрақ. Осы 8 килограмм ұннан қанша нан алуға болады? Егер бізде 4 килограмм ұннан 2 килограмм алынса, онда біз 8 килограмм ұннан қанша? 4 килограмм нан аламыз деген сөз. Мынадан көрінді міне. 4 килограмм ұннан 2 килограмм алынса, 4 килограмм 8 килограмм ұннан 2 килограмм нан алады. Сонда қараңыздар, бізде не шықты нәтижесінде? Нәтижесінде 10 килограмм бидайдан 4 килограмм нан алынған екен. Ол не деген сөз? Ол бізге қанша пайызы деген сөз? 40 пайызы деген сөз екен. 10 килограмм бидайдан 44 килограмм нан алынды. Ол қанша процент болады? Бұл жерде ешқандай есепсіз-ақ көрініп тұрған сияқты. 40 пайыз болады екен. Бұл жерде 150 килограммды алып, үлкен санмен жұмыс істеп қажет емес. Келесі, үшінші сұрақ. Сандар белгілі бір заңдылықпен берілген. Алтыншы орындағы санды табыңыз. Енді 729, 243 дегендер бізде негізі 3-тің дәрежелері. Но бізде 3-тің 4 дәрежесі, 5 дәрежесі, 6 дәрежесі. 5-тер, одан кейін 4 дәреже болу керек онда. Мен жалғастырайық қазір. 729, 243, 81, одан кейін бізде кім болады? 27, одан кейін 9, одан кейін 3 деген сияқты. Сонда 6-ші орында тұрған сан ол бізде 3, 2. 3-тің дәрежелері ма?
4-чи. Есеп шеберханада барлығы 120 тетік бар дейді. Егер шеберханадан жарымды тетікті алу ықтималы 0,8 болса, онда жарымсыз тетіктердің саны дейді. Енді қараңыз, сұрақ өте оңай. Сұрақ өте оңай. Так, 120-ны біз неге көтеміз? 0,8-ге емес, 0,2-ге көтеміз. Өйткені бізде жарымдысы 0,8 болса, ар жағындағы 0,2 ол бізде жарамсыз болады. Көбейтеміз, сонда қанша болады екен бұл? 24. 24 тетік жарамсыз болады екен. Жақсы, ары қарай жалғастырамыз. Сандардың арифметикалық ортасын табыңыз дейді. Енді 5, 8, 11, 13, 18 деген сандардың арифметикалық ортасын табу үшін істейміз, олардың барын қосып, 5-ке бөле саламыз. Өте қарапайым есеп келіп отыр. Так, енді барын қосып шығайық. Так, 13, екен қосса қар қарай 24, 13-ті қосамыз, 37, и 37-ге 18-ді қосамыз. Так, бізден 55 шығады. Так, 55, соны барлығын істейміз, 5-ке бөлеміз. Бізден 11 деген арифметикалық орта шығады екен. Екен бізде 5 сан бар. Так, ары қарай. Жаңа логикалық амал келесі түрде анықталған дейді. Енді өте оңай. Бұрыннан келіп жүрген сұрақ бұл. Бұл жерден істей саламыз. 4 пен 5-ті амен бұрының орнына кетіп қоя саламыз. Сонда 2, так, жақшаның ішінде 5 көбейтілген аның орнына 4-ті қоя саламыз. 2 көбейтілген бұның орнына 5-ті қоя саламыз. Сонда 20 қосу 10, 30, 2 көбейтеміз, 60 деген жауапты аламыз. Келесі 7-ші. X метр қашықтыққа жүгіруде спортсмен 9584 метр қашықтыққа жүгіріп өтті. Оның соң 3458 дециметр қашықтыққа баяу жүгірді деге, 12380 миллиметр қашықтыққа жайғаны жүріп өтіп, сонан соң шаршап келген жеріне тоқтады. Мәреге қанша қалғанын анықтайтын дұрыс өрнекті табыңыз дейді. Енді қараңыз, біз не істейміз? Біз барлығы қанша метр екен білеміз ғой. Қараңыздар, біз білеміз не нәрсені? Барлығы x бар. Енді біз не істейміз? Сол x-тен азайтуымыз керек не нәрселерді? Мына қашықтықтардың барлығын қосып азайтып тастауымыз керек. Сонда қалғаны шығады. Ол үшін бірінші қараңыздар, бұл жердегі қиын мәселе неде болады? 9584 метрден біз қосамыз енді мынау дециметр. Дециметрді 10-ға бөлген кезде бізде метр шығады. Сонда ол 345,8 метр болатын. Біз барлығы метрге айналдырамыз. Өйткен жауаптарына қарасаңыздар бізде енді мынау бізде сантиметр болуы мүмкін емес, өйткен бізде метрдің өзі үлкен сан болып тұр. Жауап метрмен шығады. Енді мынау миллиметр. Миллиметрді бізге метрге айналдыру керек. Егер 10-ға бөлсек сантиметр, былайша айтқанда қысқаша айтсақ 1000-ға бөлу керек қой. 1000-ға бөлген кезде ол метрге айналады, миллиметрді. 10-ға бөлсек сантиметр, тағы да 10-ға бөлсек дециметр, тағы 10 бөлсек бізде не болады екен? Метр. Сонда 12,38 метр деген сөз ма? Миллиметр. Сонда біз барлығын метрге айналдырдық. Енді барлығын бір-біріне қосамыз. Сол кезде бізде не шығады екен? Оның барлық жүрген қашықтығы шығады. Так, одан шығатыны, так, 9584-ке қосайық 345,8-ді. Так, 9929,8, оған қосайық 12,138-ді. Сонда 9942,18 болады екен. Мынаны қосқан кезде бізде 9942,18 метр. Бұл жүргені. Ал барлығы x бар, сонда x-тен азайтамыз. Келесі. 8-ші есеп, 2 бидонда 18 литр сүт бар дейді. Егер 3 литр сүтті 1-ші бидоннан 2-ші бидонға құйсақ, 2 бидондағы сүттің көлемі бірдей болады. Өте оңай, бұл есепті жауапқа қарап-ақ тексере салуға болады. Қараңыздар, мысалы, мынау болмайды. Неге өйткені 3 литрді құйсақ, мынау көбейіп кетеді. Екіншісі B болатын сияқты. Неге өйткені 3 литрді құйсақ, екіншісіне мынау 9 болады, мынау да 9 болады. Жауап B. Ешқандай қиындығы жоқ. 9-ші есеп. Так, төмендегі мәліметтерді пайдаланып, оқушылардың салмақтарын арифметикалық ортасы. Енді уақыт алатын нәрсе, өте оңай нәрсе бұл. Естейміз барлығын қосып, қанша оқушы бар, соған бөле саламыз. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 оқушыға бөле саламыз. Барлығын қосып шығайық енді. Так, сонымен 31 қосу 35 бізде 66, оған 38-ді қоссақ 104,
оған 39-ды қоссақ 143, оған 41-ді қоссақ так 184, 40-ды қоссақ 224, және 42-ні қосамыз 266. Соны барлығы қанша 7 оқушыға бөлеміз, 38 деген жауапты алады екенбіз, орташа салмағын. Есеп өте оңай. Так, енді өте қызық сұрақ мынау, қараңыздар. Бізге А ауылынан F ауылына қанша түрлі жолмен баруға болады дейді. Жақсылап тыңдаңыздар, өйткені кейбір оқушылар бұны түсінбей қалып жатады. Қараңыздар, бізге А-дан F-ге бару керек. Енді біз қарасақ, А-дан F-ге тікелей баратын жол бар ма? Жоқ. Неге? Өйткені мына ұяшық постер көріп тұрсыз ба? А F деген. Так, ондай болса біз F-ге бірден бара алмайды екенбіз. Иә? Мен қараңыздаршы, мен А деген ауылды алайық, мына жерге F деген ауылды қойып қояйын. Тікелей жол жоқ. Енді жарайды. Онда біз былай істейік. F-ке баратын жалпы қанша жол бар? А-дан емес, жалпы F-ке қандай қала бар баратын? F-ке тек қана бір ғана қала бар бара алатын, ол Е. Е арқылы, қала дейтін ғой ауыл. Е-ден ғана F ауылына баруға болады екен. Онда Е-ні қойып қоямын қазір F-тің алдына. Міне. Біз F-ке тек Е ауылы арқылы бара аламыз. Енді А-дан Е-ге қалай барамыз? Вот соны ойлаймыз. Қарайық. А-дан Е-ге бара аламыз ба біз? Жоқ. Көріңіздер ме? Өйткені ұяшық бос тұр. Онда біз әлі де F-ке бара алмай жатырмыз. Жақсы. Ондай болса біз былай істейік. А-дан Е-ге бара алмасақ, онда Е-ге қандай ауылдар бара алады? Е-ге B, C, D деген ауылдар бара алады екен. Так, бүйтіп жазбай онда B, C, D деген 3 ауыл неге бара алады? Е деген ауылға бара алады. Неге? Өйткені мұны қарап көріп тұрсыздар ма? Мұны B, E, C, E, D, E деген ақпараттар берілген бізге. Жақсы. Енді А-дан біз кімге бара аламыз? А-дан Б-ға бара аламыз ба? Бара аламыз. Міне, бір жол шықты бізде. А, Б, Е, Ф. Міне, көріңіздер ма? А, Б, Е, Ф арқылы біз не істей алады екен біз? Ф ауылына бара аламыз. Бір жол шықты. А-дан С-ға баруға болады екен. Ондай болса бізде екінші жол шықты қазір, қараңыздар. А, С, Е, Ф деген. Міне, екінші жол пайда болды. Енді, бірақ біз Д-ға бара алмаймыз, қараңыздар. Біз, сонымен біз екі ғана жол тауып тұрған сияқтымыз, бірақ бұл жерде әлі асығудың қажеті жоқ. Қараңыздар, мына жерде бізде, байқасаңыздар, Б-дан С-ға баруға болады. Көріп тұрсыз ба? Міне, Б мен С қиылысып тұр ғой. Былай да баруға болады. А, ондай болса, бізде тағы да бір жол пайда болады. Міне, ол қалай? Ол А, Б, С-ға өтіп, осын E, F деп баруға болады. И тағы да қалай? Керісінше А мен С-ға баруға болады, сосын Б-ға баруға болады, сосын E-ге, сосын F-ге баруға болады. Көріңіз ба? Тағы да екі жол пайда болды. Неге өйткені Б мен С-ға да баруға болады? Так, Б мен E-ні түсінікті, ол алып қойдық. Б мен С түсінікті ғой, енді Д-ні көрейік. Қараңыздар, Д мен С-ға да баруға болады екен. Қараңыздар, көріп тұрсыздар ма? Д мен С қиылысып тұр ғой. Міне, Д мен С. Так, онда мына екеуінің арасында да жол бар екен. Ондай болса, қызық болайын деп тұр қазір. Біз тағы да қалай бара аламыз? А, Б, С, Д, былайынан бара аламыз. Е, Ф арқылы. Қалай баруға болады тағы да? А, С, Д, Е, Ф деп барсақ болады. Көрдіңіз ба міне? А, С, А, Б, С, Д, Е, Ф деп тауға баруға болады. Тағы да жаңадан пайда болған жол. Сосын А, С, Д, Е, Ф деп тағы да баруға болады. Сонда бізде басқа жол жоқ, иә? Д мен С-ның арасын қосатын жолды пайдаландық. Барлығын пайдаландық мына жерде. А мен Б, А мен С-ны пайдаландық. Мінекей. Міне, сонда бізде қанша? 6 түрлі жол бар екен. А-дан F-ке баратын. Ешқандай ақпарат қалып қойған жоқ. Е-ден Б, С, Д. Барлығын қолдандық. Я, дұрыс. Бүкіл ақпарат қолданылды. Мінекей осындай қызық есеп берілген, көрдіңіздер ма? Сонда А-дан F-ке баратын 6 түрлі жол бар осылай. Келесі 11-ші сұрақ. Кеседе соңғы 4 жылдағы 5-ші, 15-ші, 20-ші мектептердің түлектер саны көрсетілген. Кеседен пайдаланып, осы 4 жылда мектеп бітірушілердің саны ең аз болған мектепті көрсетіңіз. Так, ең аз болған мектеп. Енді сандарына қарай саламыз, немесе қосып жасаламыз. Енді ең көбі мынау 5-ші мектеп екені түсінікті болып тұр. Ең азы бізде кім болып тұр? Мына жерде ең азы 15-ші мектеп сияқты. Міне, 15 сияқты.
белгілі мен жатыр ғой. Қосып көре салайық, мына 50, я мына жерде 25, 75. Мына жерде бізде 15-ші мектепте 75. Мына жақта да қосып көре салайық. Бұл жақта уже көрініп тұр, үлде үлкен сан шығып кетеді. 75-тен үлкен, сонда жоғалды міне. 15-ші мектепте ең аз бітірушілер болған екен. Жақсы, 12-ші есеп. Так, суретте екі велосипедшінің қозғалыс графиктері салынған екен. Мәліметтер пайдаланып, екінші велосипедші біріншіге қарағанда 50 км қашықтыққа неше сағат кешігіп келген дейді. Өте қызық сұрақ қойылған. 50 км тауып алуымыз керек. Жалпы бұл былай. Бұл былай. Бізге жылдамдық керек. Бізге енді мынаған қарайық. Бірінші велосипедші, иә, 1 сағатта, 5 сағатта қанша километр жүрген? 80 км жүрген. Так, ондай болса, қазір біз былай істейміз. 12-ші есепте. Бірінші велосипедшінің жылдамдығын тауып алайық, ол 80 бөлінген 5 болады. 16. 16 километр сағатына. Біріншісінің жылдамдығы. Екіншісінің жылдамдығы 6 сағатта 60 км жүрген. Демек, оның жылдамдығы 10 км сағатына деген сөз. Так. Енді қараңыздар, 50 километрді қанша сағат кешігіп келеді дейді, да? Енді қараңыздар, біз не істейміз? 50-ді бөлеміз мынаның жылдамдығына, 16 километр сағатқа. Сонда оның уақытысы шығады. Қанша уақытта келетін шығады? Енді бұны 2-ге бөлдірсек, 25 бөлінген 8 болады. Осынша сағатта кім келеді екен, мынау келеді. Ал екіншісі ше, ол кішкене көбірек уақыт жүріп қалады. Неге екен жылдамдығы аз ғой оның? Қанша болады? 5 сағат болады. Сонда ол қанша сағатқа кешігіп келеді, оны табу үшін не істейміз? Енді азайта саламыз. 5 сағаттан мына 25 бөлінген 8-ді азайта саламыз. Немесе оны біз неге айналдыра саламыз? Ондық бөлшекке, яғни 3.000-нан 125 болады, ол. Осынша сағатқа азайтсақ, сонда қанша уақытқа кешігіп келетін шығады? Ол бізде 1.000 қанша 875 болады деп тұрған сияқты. Иә. Осынша сағатқа несі деген кешігіп жетеді екен. Түсінікті деп ойлаймын, бұл кәдімгі физика, жылдамдықты, уақытты, жолды қолданып шығарамыз. Так, қателесіп кетіп жүрмейік, барлығын бір тексеріп шығарып қайтадан, дұрыс барлығы ешқандай қате жоқ. 13. Бағасы 3750 теңгелік зат 2 рет қымбаттайды. Біріншісі 14, екіншісі сол қымбаттаған бағасы 8%-ға қымбаттайды деген соңғы бағасы. Енді мұндай есептерге мен оқушыларға көбіне не беремін, мынандай форма беремін. Күрделі пайыз формасы дейміз оны, ол S2 тең, S1 көбейтілген, P плюс минус, 1 ғой нәжеде, көлемес, нәжеде 1 плюс минус P бөлінген 100 деген. Енді бұл жерде бұл есепке қалай қолданамыз. Бізде соңғы бағасын сұрап отыр, онда S2-ін табу керек деген сөз. Бастапқы бағасы 3750 теңге берілген. Енді қараңыздар, 14% плюс болады бізде. Бір плюс, өйткені қымбаттаса плюс қойылады. Мінекей. Қайтадан қымбаттаса, онда тағы да плюс. И бұл жерде екіншісінде бізде 8%-ға қымбатталатыр. Міне осылай есепті не істейміз? Шығара саламыз. Енді бұл жерде енді сіздерде калькулятор болады. Иә? Мынаны баған немен есептеп отырмайсыздар. Калькулятормен кәдімгідей алып есептей саламыз. Мынау бізде 1.114 қой. Иә? 1.114, мынау 1.108 деп калькулятормен алып көбейте саламыз. Міне, бұл жылы бір өте керемет жеңілдік жасалды сіздерге, ол калькуляторды қолдана салуға болады. Қиналып отырмастан, иә? Мен де калькуляторды қолданып көбейте саламын. 4617 теңге екен соңғы бағасы. Мінекей Б нұсқасында шықты. 14-ші есеп. Так, егер 2 кг картофель N теңге, 5 кг сәбіз M теңге тұрса, онда К мен П сәбіз қанша тұр? Бұрыннан келіп жүрген есептер. Ешқандай қиындық жоқ. Пропорция, иә, кәдімгі. Так. 2 кг картофель N теңге тұрса, 5 кг. Ой, бізге қанша килограмм керек? Бізге К килограмм керек. Онда К килограмм картофель қанша теңге тұрады? Картофель тауып бірінші тауып аламыз. Ол NK бөлу 2 теңге болады. Иә? Мынау X. Одан кейін бізге айтады, 5 кг сәбіз M теңге тұрса, онда бізге P килограмм сәбіз керек екен, оны тауып алайық. Так, сәбізіміз біздің не болады? PM бөлінген 5 болады. Енді екеуін қоса саламыз. NK бөлінген 2-ні қосамыз.
PM бөлінген 5-ке. Ортақ бөлім 10 болады екен. 5NK. Сонда қосу 2 PM деген жауапты аламыз. Так. Мінекей Д нұсқасында тұрған сияқты. Дұрыс барлығы. Жалғастырамыз. 15-ші есеп. Ұстаға 6 адам отыратын дөңгелек үстел жасау керек дейін. Үстелде отыратын әр адамға орташа есеппен 80 метр орын керек дейді. Пи үштеп алып, үстелдің диаметрі қанша болады дейді. Енді есеп өте қызық және өте оңай. Негізі бізде білеміз, жалпы дөңгелек деген форм не бар? Шеңбер бар бізде, шеңбердің ұзындығын табу деген формаға арналған сонда. Енді ол жерден қазір біз дөңгелек салатын болса, мысалы примерно былай. Сонда бізде қараңыздар, 6 адам отырады да, әрқайсысы 80 сантиметрден отырса, онда ана дөңгелектің ұзындығы қанша болу керек болады? Дөңгелектің ұзындығы 480 метр болу керек. Алдына 80 көбейте саламыз. Ал ұзындық дегеніміз не? Оның формуласы 2 пи р. Енді 2 р деген бізде диаметр ғой. Мынаны үштеп ал деп отыр. Онда 480 көбейтілген 480 тең болады. 3 көбейтілген диаметр дей салсақ, сонда біздің диаметріміз қанша болу керек? 160 метр. 160 сантиметр болуы қажет екен. Міне, есеп өте оңай. Негізі формамен шығады екен. Так, ұзындығы 3 метр, 30 сантиметр болатын квадрат. Тәрізді жер телімін берген. Осы жерге ұзындығы 12-де 10 болатын үй тұрғызылса, онда бос, бос жатқан жер бөлігін ауданы. Өте оңай, квадраттан азайта саламыз. Так, 16-ші есеп. Квадраттың ауданы 30 көбейтілген 30, 900 метр квадрат болса, одан азайтамыз 10 көбейтілген 12, яғни 120 метр квадрат. Сонда бос жатқан жердің ауданы бізде 780 болады екен метр квадрат. Сан нұсқасында. Так, 17-ші есеп. Жәшіктің ішінде 6 жұп, қоңыр 6 жұп жасыл қолғаптар бар дейді. Оң қолдың қолғабы сол қолға сәйкес келмейді дейді. Жақсы. Жәшіктің ішіне қарамай, міндет түрде түстері бірдей, бір жұп қолғап алып шығу үшін кем дегенде неше қолғап алу керек екен дейді. Так, оң қолдың қолғабы сол қолға сәйкес келмейді дейді. Оны не үшін айтқан екен қызық болып тұр бұл жерде. Так, 6 жұп қоңыр және 6 жұп жасыл қолғаптар бар дейді. Енді бұл жерде жұп дегенде 2 деп қолданбайтын сияқтымыз. Бір міндет түрде түстері бірдей бір жұп қолғап алу керек дейді. Бір оң және бір сол алу керек қой сонда. Бір жұп деген. Көрдіңіздер ма? 2 оң алуға болмайды. 2 сол алсақ ол есептелмейді деген. Бізге не болу керек? Міндет түрде так, түстері бірдей бір сол қолға қоңыр, сол қолға оң қолға қоңыр, немесе сол қолға жасыл, оң қолға жасыл алу керек болып тұр сонда. Сонда қанша рет алу керек екен міндет түрде дейді. Так, қызық есеп, қазір бұны шығарып көрейік. Бұл бізге не дейді? Так. Енді қараңыздар, бұл жерде өте маңызды нәрсе, мына ақпаратты жайдан жай бермеген. Бізде сонда қараңыздар, 6 оң қолға арналған қоңыр бар. Қоңыр не бар екен? Қолғап бар. Және 6 сол қолға арналған қоңыр қолғап бар деген сөз. Сонда 12 қоңыр қолғап бар да жалпы сонда. И дәл осылай 6 10 қолға жасыл бар. Және 6 сол қолға жасыл бар. Енді бізге жұп алу керек. Бір жұп и бір түсті болу. Енді қараңыздар, мысалға біз алып жатырмыз. Қораптан алған кезде 6 10 қоңыр шықты. Енді бізге бір ары қарай алған кезде тағы да бір қоңыр шықса, бір сол хотя бы. Сол кезде біздің шартымыз орындалар еді. Жоқ, біз не істейміз? Бұны максимально қиындатамыз. Біз 6 10 қоңыр аламыз. Ары қарай алып жатырек, бізде не шығып кетті? Мысалға 6 сол жасыл шығып кетсін. Маңызды емес. Немесе 6 10 жасыл шықты дей салайық. Маңызды емес. Бізге мана шартты максимально орындамау керек. Бір жұп оң қолға да сол қолға да келетіндей қып алмай жатырмыз. Енді қараңыздар, енді бір рет алсақ, қараңыздаршы бізде не қалды. Мысалға біз нан алдық.
И айтайық мынаны алдық. Бізге әлі жұп болмай отыр, өйткені оң қол сол қол бірге болу керек қой. Енді біреуін алсам, бір рет алсам, менде мынау немесе мынау шығады. Дұрыс па? Ал бізге маңызды емес. Ол 6 сол шықса да, 6 жаңа сол жасыл шықса да, қоңыр шықса да маңызды емес. Неге өйткені, әйтеуір мынаның біреуімен немесе мынаның біреуімен ол жұп құрайды. Сонда бізде 13 рет алу керек екен. Сол кезде әйтеуір бір түстен оң қолға да, сол қолға да келетін не шығады екен, сол келетін қолғап шығады екен сол кезде. Міне, түсінікті деп ойлаймын сіздерге. Келесі 18-ші есеп. Так, суда жүзуден жарысқа қатысатын 9-12 жас аралығындағы 10 спортшының салмағы өлшенді дейді. Егер спортшылардың орташа салмағы 26.5 кг болған болса дейді, онда пыны табыңыз дейді. Есеп өте түсінікті, өте оңай. Енді бізге куды бермеген, куды өзіміз тауып аламыз. Неге өйткені бізге 10 спортшы деп айтқан еді. Барлығын қосайық. Так, ку қосу 1-ді, 3 ку қосу 1-ді, ку қосу 2-ні және куды қосқанда 10 спортшы шығу керек. Онда ку қаншаға тең? Бұл жерден так, так, так. 6 ку шығып тұр. Тең 6-ға, ку тең 1-ге. Болды. Түсінікті? Енді біз не істейміз? Бізге орташа салмақ 26.5 10-ға көтерсек 265 кг шығу керек. Қай кезде? Барлығының салмақтарын қосқан кезде. Енді біз не істейміз? Қараңыздар, 29-ды көбейтеміз. Кудың орнына 1-ді қойсақ 2, 2-ке. 58 кг қосамыз. П-ға көбейтеміз. Мына 1-ді қойғанда 4-ті. 27-ні көбейтеміз 3-ке, өйткені ку бізде 1-ге тең. Және 26-ны 1-ге көбейтеміз. Сонда осының барлығын қосқан кезде бізден қанша шығу керек? 265 кг шығу керек. Барлық спортшылардың салмағы шығу керек. Енді бұл жерден 4П тең болады екен. Мына жерден қосқанда 165 шығады. 265-ні айтсақ 100. Демек П бізде 25 шығады екен. Мінекей. Барлығын қосып, енді мына жерде мен бұны есепті алдында шығарған едім. Қателеспесем осылай шығу керек. Так, 58-ге қосайық. 81-ді қосайық. 26-ны қоссақ 165 шынымен де дұрыс. 265-ден 165 айтсақ 100 болады, 100-ді 4 бөлім 25. Да. Келесі 19-ші есеп. Катер айлақтан шығып ағысқа қарсы Т сағат жүзді. Катердің меншікті жылдамдығы 20 км сағатына. Кестеде катердің Т сағатта жүзген S жолының ұзындығы берілген. Енді S және Т шамаларының арасындағы тәуелділіктің формуласын анықтаңыз дейді. Енді қараңыз. Бұл жерде уже түсінікті сияқты. Қараңыздар, Т-ны Т-1-ге тең болғанда S 18-ге тең болып тұр. Енді қайсысына 1-ді қойған кезде 18 шығады. Мынадан және мынадан шығып тұр. Бірақ енді 2-ні әкеп қояйық. 2-ні қойған кезде 36 км жүріп жатыр 2 сағатта. Онда мынау бола алмай қалады. Енді жауап С. Өте оңай. 1-ді қоямыз, 2-ні қоямыз, сөзінен астындағы сандар шығу керек. Болды. Келесі 20-ші сұрақ. Соңғы сұрақ. Қорапта қабырғасы 20 см болатын шаршы тәрізді 12 дана пакет бар дейді. Еденнің өлшемдері 3-пен 4 метр болатын, 3-те 4-те, тік төртбұрыш тәрізді бөлмені паркетпен, пакет емес, паркет екен ғой. Шығу үшін, паркеттеп шығу үшін қанша қорап паркет қажет болады дейді. Так. 20-сын есебі кеттік. Қорапта 20-да 20 болатын 12. Енді қараңыздар, 20 дегенде біз метр квадратқа айналдырайық. Ол 0.12 метр. Ол да 0.12 метр. Сонда 0.104 метр квадрат болады. Бұл бір паркеттікі. Сонда қанша ол? 12 паркет бар. 12 көбейтеміз. Сонда 0.148 болады. Қателеспесеме 0.0104-ті көбейтеміз 12-ге. Так. Сонымен 0.148 метр квадрат. Бұл бізде бір қораптың ішінде осынша не бар? Паркет бар. Енді бізде еденнің өлшемін қараңыздар, 3-пен 4 көбейтсе 12 ғой. Бізге 12 метр квадратқа қанша паркет керек? Қанша қорап керек болады? Егер бір қорапта қанша болса? 0.148 метр квадрат бар. Сонда бізге қанша қорап керек? Біз не істейміз?
12-ні 0,148-ге бөле саламыз. Я? 12-ні бөлеміз 0,148-ге 25 жауабы. Мінекей. Вот метр квадрат емес. 25 қорап қажет болады екен. Не, осымен біз сауаттылыққа байланысты барлық сұрақтардың барлығын қарастырып шықтық. Мінекей. Шығандай қате кеткен жоқ деп ойлаймын. Бұл жерде барлығын дұрыс шығарған сияқтымыз. Алтыншы сан, я оны да барлығын бір көп шығайын. 24, я жарымсыз тетікті дұрыс. Сандардың арифметикалық ортасы болды дұрыс. Логикалық амалдық тұлдар дұрыс шығарылды. Мынау да дұрыс шығарылды. Қате белгілеген жоқпыз деп ойлаймын. Я барлығын дұрыс шығарған сияқтымыз бұл жерде. Кейде асықсып, асықстан бір қате нұсқаны белгілеп қойып жатамыз. Соны бір тексеріп жатырмын. Міне, барлығын дұрыс белгілеген сияқтымын. Енді бұл жерде ары қарай біз не істейміз? Математика пәнін шығаратын боламыз. Так, сонымен математикаға кеттік. Так, ашылмай жатыр қазірше. Математика. Бол. Мен де түсіндім. Так. Ал енді математикасына келдік. Математикасын талдаймыз. Енді бұнанда есептерді бұрын біз қиналып, баған түрінде есептеп отыратын еді. Енді сіздерді калькулятор бар, калькуляторды қолданып, оп, оңай шығара берсеңіздер болады. Ешқандай уақытты құртпайсыздар, е? Сонымен бірді 20-ға бөлсек 0,105 болады. 0,126-дан азайтамыз 0,105-ті. Сонда 0,121, оны көбейтеміз. Так, 0,121, қазір жазып қояйық. Так, бірінші есеп математика. Өте мұқият шығару керек біз. Мынадан бізде 0,121 шықты, оны көбейтеміз. Енді мына жерде мынаны біз калькуляторға сала алмаймыз. Бұл жерде енді біз оны бұрыс бөлшекке келтіреміз. 21, 25, е? Екі, мына мен оқыс қаратты, 0,103 болады қой бізде. Осыны 25-ке көбейтеміз. Сонда 0,100-175 шығу керек. Жауабы ең нұсқасында. Мінекей есеп шықты. Сонымен ары қарай жалғастырамыз. Екінші есеп. Так, теңдеудің түбірлерінің қосындысы дейді. Есепі өте оңай. Модульдік теңдеулер бізде екі рет ашылып шығарылады бұндай есептерде. Бірінші, x минус 5-ті 3 деп теңестіреміз дағыны. Бір жауап 8 болады. Екіншісінде x минус, ой, модульді алып тастаймыз уже. Минус 3-ке теңестіреміз енді. Енді бұл жерден не шығады екен? 2 шығады екеуінің қосындысы 10-ға тең. Так, теңдеулер жүйесін шешіңіз дейді. Не істейміз? Орнына қойып шығара салсақ болатын сияқты. Так, а бола алмайды, б бола алмайды, екен қосындысы 0 болу керек. Енді бұл жерде қосындысы 0 болып тұрған бізде мінекей. Мынау ғана басқа ешқайсылардың, ешқандай нұсқалардың қосындысы 0 бола алмай тұр болды. Мұны ары қарай шығарудың да қажеті жоқ. Мына жерге қойып көрсеңіздер де болады. Жауабы не шығады екен? 16 шығады. Так, келесі. Аяқ киім бағасы 3200 теңге қымбаттаған екен, оның бағасы 4000 теңге болды, аяқ киім неше процентке қымбаттады дейді. Енді есеп өте оңай, негізінде немесе оны формулаға сала салуға да болады. Бұл нешінші есеп? Бұл 4-ші есеп екен, біз жаңа 3-ші есепті тексере салдық қой. Так, 4-ші есеп. 40 теңге болған, 4000 теңге болған. 3200 теңге 100% еді басында. Енді бізде 4000 теңге болды. Ол қанша пайыз болды? Қанша пайыз болып тұр деп, біз не істесек болады? Қазір мына жерде қанша пайызға келген тауып алсақ болады? Сонымен 4000-ді не істей саламыз? 3200-ге бөле саламыз. Шығады бізден 1,125, немесе 125% шығады. Енді бұдан уже біз көріп тұрмыз, 25%-ға қымбаттаған екен. Келесі 5-ші есеп. Теңсіздіктің шешімін табыңыз. Енді логарифмдік теңсіздіктер өзі стандартты өзінің жолы бар шығаратын, сонымен шығарсақ ешқандай қателеспейміз. Бірінші анықтау облысы ол x квадрат минус 5x қосу 7 үлкен 0-ден болу керек. Міне, ол анықтау облысы.
Арғыра, x квадрат минус 5x қосу 7. Таңба өзгермейтін ау, кіші. LG деген негізінде 10 түрі, 10-ның 0 дәрежесі 1 деп, біз осылай не шығаруымыз керек екен? G-е шығаруымыз қажет екен. Сонымен, жоғарда біз не шығарамыз? Вет шығарайын десек, бұл жерде бізде, мына жерде ешқандай ветке келмейді, дискриминант 0-ден кіші болып қалайын деп тұр, 25 азайту 28 болып қалады. Демек, мына жерде не жағдай болып отыр, қараңыздар. Өте қызық жағдай. Бізде дискриминант 0-ден кіші болғанымызда көбісі ойлайды, шешім жоқ деп. Жоқ, бұл олай емес, бұл теңсіздік. Теңсіздікте маған қарау керек. Маған, мына алдында екеуіне қарамастан, маған қараймыз. 7 үлкен 0-ден дұрыс па? Дұрыс, ондай болса, жоғарыдағы теңсіздіктің жауабы минус -x-тен плюс -x-ке дейін болады. То есть, кез келген сан болады. Ондай болса, біз оған мүлдем қарамай қойсақ болады жоғарыдағы. Онда біз тек қана астыңғы шығарсақ, астыңғы теңсіз шығарсақ жеткілікті, яғни x квадрат минус 5x плюс минус 1 жаққа плюс болып келеді. Мынаны шығарсақ жеткілікті. Енді бұл жерде біз v-пен 2 мен 3 екен тауып аламыз оп оңай. 2 мен 3-ті қоямыз. Бұл бізде интервалдар әдісіне келеді. Плюс минус плюс арғашан. Кіші деген сөз минус аралықты белгілейміз. 2 мен 3-тің арасы екен жауаптың нұсқасында. Берілген теңсіздіктер жүйесін қанағаттандыратын неше бүтін шешім бар дейді. Енді бұл есепті бізге шығару керек, өйткені жауапын тексеретін есеп емес. Қанша бүтін шешім бар екенін бізге не істеу керек болады, шығарып қана біле аламыз. Сондықтан ары қарай шығарамыз қазір. Оны шығару үшін оны жеке шығаруымыз керек болады. Так, алтыншы есеп. Кеттік. Бірінші. Біз анықтау облысынан бастаймыз, мына теңсіздік шығару үшін бірінші анықтау облысы бізде x минус 3 не болу керек? Үлкен немесе тең болу керек. Одан кейін квадраттаймыз екі жақты. X минус 3 кіші немесе тең 64 тең. Бұл жоғарыдағы теңсіздік. Енді астындағы теңсіздік бізде оң саннан үлкен болғанымызда анықтау облысы қажет емес. Екі жақты квадратта салуға болады бірден. 49 дей салсақ болады екен міне. Сонымен 3-е болды. 3-ке 3 теңсіздік пайда болды. Осылардың бәрін қиыстырамыз. Сонымен, x үлкен немесе тең 3-тен, x кіші немесе тең 61-ден, x үлкен қаншадан 45-тен. Мінекей. Бізде қазір түсінікті болып тұрған сияқты уже жауабы. Қаншадан қаншаға дейін болатын? 3-ті белгілейік. Так, одан үлкен. Ары қарай, бізде 61-ден кіші. Мінекей, екіншісі. Және үшінші теңсіздігімізде 45-тен үлкен болып жатыр. Ой, 44 мына жерде. Сәл ғана қалды, қателесіп кете жаздадық. 49-дан 5 тазайтамыз ғой, 44 болады. Так, и 44-тен үлкен екен. Міне. Сонымен бізде қиысқан жер шықты. Есептің жауабы, қараңыздар өте мұқият болу керек. 44-тен жай жақша кімге дейін? 61-ге дейін. Міне. Яғни, 44-тен 61-ге дейін қанша бүтін шешім бар деп сұрап жатыр. Енді 44-тің өзі алынбайды да, біз 45-тен бастап санаймыз. 45-тен кімге дейін? 61-ге дейін санауымыз керек. Енді, оны санап шығу қиын нәрсе емес. Енді, бай сей салға болады. 61-ден 44-ті азайта салсақ болады. Шығару үшін 61-ден 44-ті азайта салсақ, бізде шығады. 45 включительно болады да, сол кезде 44-тің өзі кірмей қалады, көрдіңіз ба? Сонда бізде 27 дейсек. Так, қателескен боламыз ба? Ана жерде 61 емес екен, иә. Сен неге ашық қалды деймін? 67 екен ғой. Мына жерде 67. Так, қателесіп кетпіз. 67, онда ана жер 67-ден 44 азайтамыз, сонда 23 шығады. Міне, дұрыс болды бұл. 23 бүтін шешімі бар екен. Мінекей. Сонымен шықты бұл есеп. Келесі 7-ші есепке келеміз. Арифметикалық прогрессияның айырмасы. Есеп өте оңай. 7-де. Не істейміз? Бұл жерде біз ең үлкен мүшесінен 13-тен кіші мүшесін азайтсақ, қараңыздар, 13 пен 3-тің арасында 10-ды болады. Осылай оқыңыз шығара салуы. А1-ді тауып қажет емес. Так, 35-тен 15-ті азайтсақ, бізден 20 шығады.
Так, ондыға теңестіреміз. Бұл жерден айырманың дының екете екен табу қиынемес. Ең нұсқасында. Төменде функциялардың ішінен жұп функцияның графигі. Жұп функцияның графигі, есте сақтаңыздар, жұп функцияның графигі ординаты өзіне қарағанда симметриялы болады. Ординаты деген о игрек. Сонда бізде жұп функциямыз қайсы екен? 1 болады, 4 болады, және 3 болады. Міне, есеттің жауабы бұл нұсқасы. Ал тақ функция қайсы? Тақ функция координата басына қарағанда. Тақ функция сұраса, мысалға бізде бұл жерде. Онда жауабы 2 мен 5 болады. Ал мынау 6, ол ешқандай жұп функцияға да, тақ функцияға да жатпайды. Ешқандай симметрия құрамайды өйткені. Так, ары қарай жалғастырамыз. 9-шы есеп. Шеңберге сырттай сылған трапецияның табандары 36 және 9 болса, трапецияның бүйір қабырғалары. Қараңыздар, қандай трапецияға іште шеңбер сызуға болады? Осыны еске түсіреміз. Трапецияға іште шеңбер сызу үшін, шеңбер қазір салайын. Бізде шарт бар. Міндетті түрде бір шарт орындалу керек. Ол қандай шарт? Мынау А, Б дейік, мынау С дейік. Бізде қарама-қарсы қабырғаларының қосындысы өзара тең болу керек. Деген шарт орындалу керек. Міне. Сосын ол тең бүйірлі болады. Міндетті түрде А мен Б, мынау бізде С мен С болады сонда. Тең бүйірлі трапеция болу керек. Еще ола. Сонымен кет. Қосынсы дейді. Бізге мынаның қосынсы болса, онда 36 мен нені қоса саламыз, 49-ды қоса саламыз. Бізден қанша шыға деген 85 болды. 36 мен 49-ды қосса, 85, ол әрі мына екеуінің қосынсына да тең. Жауабы ең нұсқасында. Келесі, 10-шы есеп. Пирамида, табан қабырғасы 10 см шаршы, бүйір 43 болса, бүйір жағын афетменің ұзындығы. Есеп өте оңай. Есеп өте оңай. Бұл жерден естейміз. Бізге мынау мен наказ SDC-ны ғана салсам жеткілікті міне. SDC деген шұқыштың өзі бізге жетеді. Маған SK-ны табу керек. Мынадан түскен нені табу керек? Апофема. Енді бізде табанында қабырғасы 10 болса, онда оның жартысы мына жер 5 болады. КЦ 5. Бүйір қыры 13 болса, онда Пифагор бойынша біз несе саламыз? SK-ны, яғни апофеманы тауып аламыз. А тең болады 12-ке. Пифагордан шығады екен 12 деген ең нұсқасында. 11-ші есеп. Б1 мен Q берілген, ал 5 мүшесін қосыңыз. Есеп өте оңай, формуланы білсек жеткілікті. Так, 11-ші есеп. Не істейміз? Алғашқы 5 мүшесін қосыңыздың формуласы Б1 көбейтілген Q-дың 5 дәрежесі минус 1, Q минус 1. Деген формаға саламыз. Сонда B1 деген бізде 7, 2-нің 5 дәрежесі 32 азайтылған 1, и 2 минус 1. Ку минус 1. Сонда 7 көбейтілген 31, 217. Сын нұсқасында. Так, 12-ші есеп. А мен Б-ның қатынасы 4 болса, онда мына өрнектің мәнін табамыз. Не істей саламыз? Бұл жерден 12-ші есепте А-ны таба салай. А тең болады 4 Б-ға. Осын алып, мынау ажақтағы А-ның орнына қоя саламыз. Сонда 2 көбейтілген А квадрат болса, онда 4 Б-ны квадраттай саламыз. 16 Б квадрат болады. Азайтылған А мен Б-ның көбейтінсе, яғни 4 Б мен Б-ны көбейтсе, 4 Б квадрат. Бөлінген, астында А Б деген ол 4 Б квадрат болады қайтадан, и 3 Б квадрат. Барлығы Б квадрат болып кетті. Сонда мұна 32-ден 4 азайтсақ, 28 Б квадрат. Так, әжеде бізде 7 Б квадрат қысқарып кетеді, 4-ке тең болады екен қатынасы. Ол есеп шықты. 13-ші есеп, сөретте кескінділген нүктелер жиыны қандай теңсіздер жүйесін беретін табыз. Есеп өте оңай, бұрында келіп жүрген есеп. Не істейміз? Мына шеңбердің теңдеуін біз білуіміз керек. Шеңбердің теңдеуінің формасы x минус а квадрат, y минус b квадрат, теңсіз квадрат. Енді шеңбердің центрі көрінді ме, қай жерде 0-де 0. Ондай болса мына шеңбердің теңдеуі x квадрат қосу y квадрат тең r квадрат. R деген 3-ке тең, ондай болса 9. Енді егер шеңбердің ішкі бөлігі боялып жатқан болса, онда бізде мынау кіші немесе тең болады. Неге тең? Өйткені мынау бізде тұтассыздық. Кейде штрихпен беріп қою мүмкін, соны байқаңыздар. Штрихпен берсе, мынау тең болмайды. Бізде мынаны іздейміз. Одан кейін, мынау бізде y тең x деген түзу. Y тең x деген түзудің
бізде астыңғы жағы боялатыр, көріп тұрсыздар ма, үстіңгі емес. Астыңғы жағы боялса, бұл да не болады? Бұл да кіші немесе тең. Онда біз мынандай нәрсені іздеуіміз керек болады. Екеуінде де тең бар, және екеуі де кіші. Жауабы е нұсқасында. Так, функцияның мәндер жиыны. Енді мәндер жиыны бізде осындай квадрат теңдеу түрінде келетін болса, өте оңай ережесін есте сақтаймыз. Туындыны қолдан шығара салуға болады. Туындысын табамыз, минус 6х қосу 18 болады. 0-ге теңестіреміз, x тең болады екен 3-ке. Осы 3-ті алып келіп, қайтадан орнына қоямыз. Сонда минус 3 көбейтілген 9 қосу 54 болады. 3-ке көбейтсек, и азайтамыз 4-ті. Сонда 50 азайтылған 27, 23. Енді егер бізде x квадратының алдында минус тұратын болса, онда есептің жауабы минус шексіздіктен болады. Осы 23-ке дейін тік жақша. Егер на жерде алдында плюс болса, таңба онда 23-тен плюс шексізге дейін болушы еді. Жауап сен нұсқасында. Ары қарай жалғастырамыз. Так, бізге 15-ші есепке келдік. Сызбада берілген мәліметті пайдаланып, сыртта 3 бұрышқа сырттай сызған шеңбердің радиусы. 3 бұрышқа сырттай сызған шеңбердің радиусын табатын бізде мынандай неге теоремаға негізделген формула бар. Есте сақтап алыңыздар, ол синустар теоремасы. А бөлінген синус альфа тең 2r деген формула бар. Енді мынау 5 дегенімізге мүлдем қажет емес, бізге мынамен мынау жеткілікті. 3-ті бөлеміз синус 30-ға. Синус 30 градуста бізде 2-ден 1 тең болады 2r-ге. Так, 2-ден 1-ді на 2-ге көбейтіп жіберсек, r мен 2-ден 1 мен 2 қысқарып кетеді, r тең 3-ке екен. Жауабы шықты. Сырттай сызған. А, бізге не ұзындығын тапсырып жатыр екен. Ал ұзындық болатын болса, ол l тең 2πr. 3-ті 2-ге көтеміз, 6π-ге тең болады екен. Жауабы b нұсқасында. Так, 16-шы есеп өрнекті ықшамдаңыз дейді. Енді біз үстіне не байқаймыз? Бұл жерден біз үстінде байқайтын нәрсеміз. Үстінен байқайтын нәрсеміз. Қазір мен ұстап алайын. Так, бос орынға шығарып берейік. 16-шы есепке келіп біз. Так, а квадрат минус б квадратты байқаймыз. Ішінен, мынаның ішінен. Так, түбір астында. Так, а квадрат минус б квадрат бойынша ол жіктейтін болсақ, 56 плюс 44 100, 56 минус 44 12. Бөлінген астында 5 түбірасты 3 тұр. Енді бізде мынау 100 түбірасына шығып кете алады. Ол 10 болады. Ал 12-ні түбірасына алсақ, ол бізде 4 пен 3-тің көбейтінсі, ол 2 түбірасты 3 болады. Сонымен астындағы 5 түбірасты 3 пен қысқарады. Түбірасты 3 пен қысқарады. Мынау бізде мынамен қысқартып берсек 2, 2 мен 2 көбейтсек 4 болады, 4 түбірасынан ол 2 болып шығады, есеп өте оңай а нұсқасында. Тізбектес 3 жұп санның қосындысы 30, ортаңғы санды табыңыз дейді. Енді тізбектес 3 жұп сан дегеніміз қандай сандар? Мысалға 10, 12, 14 шығары білмейміз, енді оны қалай шығарса болады? X, одан кейінгі жұп саны ол x плюс 2 болады, одан кейінгісі x плюс 4 деп, осылай теңдеу құра салсақ болады екен. Сонда 3x тең болады, 6, 24-ке, x тең 12. Ондай болса, ол сандар 12, 14 және 16 деген 3 жұп сан 2. Ортаңғысы кім? 14. Так, теңсіздіктер жүйесін шешіңіз дейді. Есеп өте жақсы құрастырылған. Жақсылап тыңдаңыздар, мұқият тыңдаңыздар. Енді бұл бізде көрсеткіштік теңсіздік тақырыбына беріліп тұр екен. Оның ішінде айнымалы еңгізетін. Оның айнымалы еңгізетін қалай бірден біліп қойға болады. Дәрежесіне қараймыз. Қараңыздаршы, дәрежеде мына жерде 2x бар да, мына жерде x. Ол мынаның квадраты екенін түсініп тұрмыз, бірақ бірінші былай істеп аламыз. Қараңыздар, мына дәрежедегі плюс 2, плюс 1 дегеннен құтыламыз. Мынау 2x. Так, или былай істесақ болады. Былай оңайлатайын, сәл оңайлата салайын. Мынау бізде x плюс 1-дің көбейтілген 2 ғой. Шақшының сыртына шығарып жібере салайыншы. Сол кезде оңайырақ болады. Мынау 13-тің x плюс 1 дәрежесі. Қосу 13. Мен мынаның өзін шығарамын қазір. Бұл жерде мен мынандай айнымал енгіземін. Мына 13-тің x плюс 1 дәрежесін а деп алсам, онда мынау менде а-ның квадраты болады. Өйткені көбейту 2 тұр, көрдіңіз ба? Бұл а-ның квадраты. Сонда а квадрат минус 14а қосу 13 деген теңдеу пайда болады. Теңсіздік пайда болады. Енді бұл жерде вет теоремасы бойынша
А-нің 1 мен 10 шекін тауып аламыз. Интервалға саламыз 1 мен 10-ті. Так, плюс-минус, плюс. Бұл жерден түсінікті бізде 1 мен 10-тің арасы шығып тұр. Бірақ бізге А ғой, оны бізге X-ке келтіру керек. Енді біз не істейміз? Егер мынандай 10, 2 10 санның арасы шығатын болса, онда былай істей салуға болады бұл жерде. Мынау, бағанағы біздің А дегеніміз ол 13-тің. X плюс 1 дәрежесі қой, бұны А деп алдық қой, біз осына әкеп, мына екеуіне теңестіре саламыз. Мұндай болса, 13-тің X плюс 1 дәрежесін әкеп теңестіреміз 1-ге. Ол бізде кез келген санның 0 дәрежесі, сонда X-тен минус 1 шығады. Енді 13-тің X плюс 1 дәрежесін әкеліп, 13-ге теңестіре саламыз. Ол 1 дәреже өзінің, сонда X-тен 0 болады. Ондай болса, мына жоғардағы мына теңсіздіктен бізде қандай жауап шығып тұр? Минус 1 мен 0-дің арасы деген шығып тұр. Міне, оны тауып алдық. Енді астын шығарып тастаймыз. Астын шығарып аламыз да осымен қиылыстырады екеміз. Так, астында не болады? Екінші теңсіздікті шығарайық. Ол 5x қосу 7.5 болады. Иә, азайтылған 4x, яғни x болып тұр мына жақта. Минус 3, минус 2.5x. Так, 5-тен 4-ті азайтсақ 1, 1-ге 2.5, 3.5x болады. Так, ары қарай, бізде 7.5 тұр, минус 10.5 болады. Енді x үлкен болады неден? Минус, анау 3 болады, 10.5-ті 3.5-ке бөлсек, 3 шығады. Сонымен, осымен мынаны қиылыстырамыз. Соңғы амал қалды, үстінде жоғардағы теңсіздіктен бізде шықты. Минус 1 мен 0-дің арасы. Міне. Ал астындағы теңсіздіктен не шығып жатыр? Минус 3-тен үлкен деген жауап шығып жатыр. Мінекей. Онда осы қиылысқан жер түсінікті минус 1 мен 0-дің арасы болады екен. Так, 19-ші есеп. Төбелері А, Б, С, Д нүктелерінде орналасқан симметрия осьтерінің теңдеулері дейді. Енді есеп қызық. Бұрын соңды келіп жүрген есептердің біреуі. Так, 19. Симметрия осі дегеніміз не? Тік төрт бұрышты алатын болсақ, оның бізде екі симметрия осі бар. Міне, оның екі симметрия осі бар. Олар қайсылар? Олар мыналар? Міне, біреуі мынау. Екіншісі мынау. Ортадан өтіп жатқан. Міне, мына екеуінің теңдеуін сұрап жатыр бізден. Енді оны табу қиын нәрсе емес. Жауаптарын тексере салуға болады. Негізді. Былай, қараңыздар. Мынау дәл ортадағына нүктенің координатасын тауып алсақ болады. Оны тауып оп-оңай былай тауып алсақ болады. А, Б, С, Д ғой. Иә? Ортадағы нүкте О болсын. Оны табу үшін А мен С-ны қосып екіге бөлсек те болады, Б мен Д-ны қосып екіге бөлсек те болады. Разница жоқ. Сонда А мен С-ны қосып екіге бөлсек, А мен С 3 пен 12 қосылады. 15 екіге бөлеміз 7.5. 2 мен минус 1-ді қосамыз 1, 2-ке бөлеміз 0.15. Мынау бізде симметрия центрі. Енді осыны алып келіп, мына теңдеулерге қойған кезде, екеуінен де 0 шығу керек. Екеуінен де 0 шығу керек. Енді сондай вариант іздейміз. А варианты. Так, x-тің орнына 7.5 қоямыз. Мына 7.5 қойдық. 0 шықпайды мына жерде түсінікті, өйткені бізде мынаның барлығы оң сандар ғой. Оң сандарды, мынаған оң сандарды қойған кезде мынау болмайды. Нақты ол. Енді мынаны тексеріп көрейік. Так, 2x минус ол да болмайды сияқты. Неге өйткені? Мынаны 2-ге көбейтсек 15 қой. Иә, 15. Оған қосамыз 0.15-ті болған кезде 8 азықтан 0 шықпайды. Б да болмайды, А да болмайды. Енді С болып қалатын сияқты. Қазір көрейік оны. С-ны тексереміз. Так, мен өшіре салайық. С. 7x дейді. А, жоқ, 7x. Ол да болмайды. Неге екен? Өте үлкен сан шығайын деп тұр. С да болмай қалады. Так, енді бізде кім қалды? Енді Д қалды. Д болу керек енді. Так, 7.5 қосу 3y дейді. Мынаны 3-ге көбейтсек 1.5 азайту 8 дейді. Так, бұл жерден де келмей тұр. 0-ге тең шықпай тұр, иә? 3-ке көбейткенде 1.5 болады. Анау бізде 7.5. Мен мына жерден қателесіп кеткен жоқпын ба? Так, көрейік. А мен С-ны қосқан кезде, так, 3 пен 12-ні қосқанда 15, 2-ге бөлеміз 7.5 дұрыс, иә? Иә, бұл жерден қателескен жоқпыз. Бұл шықпай деген.
Енді амалжоқ бізде е нұсқасы қалды. Енді еден шығу керек. Мына жерден бізде қазір қанша шығады? Бір шығып болады. Бізге 0 шығу керек. Еден шығады екен. Көрдіңіздер ма? 7,5 мен 0,05-ті қоссақ 8 ғой. 8-ден 8 алсақ 0. Міне. Ең соңғы нұсқада тұр екен жауап. Міне. Мынаған қойсақ та 0 шығады. Міне, екен қойып көріңіздер. Шынымен де 0 шығады. Жауап е нұсқасы. 20. Векторлардың арасындағы бұрыш дейді. Енді жалпы векторлардың арасындағы бұрышты табу үшін бізге форманы еске түсіру керек. Косинус альфа тең болады. Екеуінің скаляр көбейтіндісін неге бөлу керек? Екеуінің ұзындықтарына бөле салу керек екен. Болды. Қасқа ешқандай қиындық жоқ. Сонымен, скаляр көбейтінді табу үшін бірінші нәрсе EGK дегеніміз не? Ол ешқандай бір қиын нәрсе емес. Оған қарап тұрып, біз жай ғана нелерін жазып аламыз, олардың координаталарын. Так. 2, 5, минус 1. 2, 5, минус 1. Міне, бұл бізде А-ның координаталары. Арғырай, Б векторының координаталары. 1, минус 1. Және минус 3. Міне. Осы үшін ғана EGK бізге керек. Ол бірлік векторлар. Енді біз не істейміз? Скаляр көбейтінді тауып аласылайық. Так, скаляр көбейтінді 2 қосу 4. Яна, көбейтеміз 1. А, жоқ. 4 емес қой, минус 5 қой. Бір-біріне көбейтіп қосамыз, е? Минус 5 және плюс 3 болады. 0 екен. Скаляр көбейтінді 0 болса, онда уже түсінікті. Бізге не нәрсе? С болады. Екені косинус 90 градуста не болады? 0-ге тең болады екен. Мінекей болды, жауап шықты. Е? Бізге мына ұзындықтарын табу қажет болмай қалды. Так, арғарай жалғастырамыз қазір. Так. Так, сонымен бізде келесі 21-ші есеп. Так. 8 километр жолдың 25%-ын жаяу жүрген жолаушы қалған жолда автобуспен жүрді. Ол қанша жолды жаяу жүргенін табыңыз дейді. Енді 8-дің 25%-ы жаяу жүрген өз айтып тұр. Так. 8-дің 25%-ы ол қазір. 21-ші есеп. 8-ді көбейтеміз 0,125-ке немесе 4-тен 1-і ол қанша? 2 километр. 2 километрді жаяу жүрген екен. Ол 2000 метр, 2 километр. Деген 2 түрлі жауаппен берілген екен. Арғы 22-ші есеп. Төмендегі сандардың ішінен теңдеудің шешімдерін көрсетіңіз. Есеп өте оңай. X қосу 2. Мына минус 1-ді оң жаққа өткізсек 6 болады. Біз онды 2 түрлі жолмен шығарамыз. X плюс 2-ні бірінші 6-ға теңестіреміз. X тең 4 болады. X плюс 2-ні минус 6-ға теңестіреміз. X тең минус 8-ге болады. Сонда жауабы 4 және минус 8. 23-ші есеп. Так, теңдеулер жүйесінің шешімі X пен Y болса, онда X пен Y-тің көбейтіндісін жатқан аралықтар дейді. Не істейміз? Есепті шығарайық. Жоғарыдан X пен Y-тің қосындысының 5-тің 1 дәрежесі 5-ке тең екенін тауып аламыз. Есеп өте оңай. Астында былай істей салған оңай болады. Мына минусты оң жаққа өткізіп берсек, қараңыздар, логарифм 3 негізді 3X минус 8 тең. Так, оң жаққа өткізсек, логарифм 3 негізді 4 қосу логарифм 3 негізді 9 болады. А, Y болады. Енді қосындының қасиеті бойынша ол екеуі көбейтіледі. Так, логарифм 3 негізді 4 егер болады. Енді осы жерде мына екеуін бір-біріне қысқартып жіберсек, астынан шығады 3x минус 8 тең 4 егер тең. Енді жоғардан y-ті тауып алсақ, так, 5 минус x болады. Әкеп орнына қойсақ болады астына. Онда 3x минус 8 тең 20 минус 4x. Сонымен 7x тең болады 28-ге, x тең 4-ге. Міне, x-ті тауып алдық. Енді y-ді табу үшін орнына әкеп қоямыз. 5-тен 4-ті азайтсақ 1. Сонымен 4 пен 1-дің көбейтіндісі 4. Қай аралықтар жатыр? Мына аралықтар жатыр, мына жерде жатыр. Және мына жерде жатыр екен. Міне, 4 деген сан осы үш аралықта жатыр. 24-ші есеп. Салмағы 200 грамм. 20%-тік тұз ерінісіне 600 грамм 10%-тік тұз ерінісін қосылғанда пайда болған ерінінің салмағын және концентрациясын есеп өте оңай. Бұрыннан келіп жүрген есептер. Не істей саламыз?
Мына 200 граммның ішінде қанша процент тұз ерінісі бар? Тауып ала салуға болады, иә? Немесе оны схема құрып шығара салуға да болады. Енді кімге қалай ыңғайлы? Мысалға былай істей салайық, иә? 200 граммның ішінде 20%-ымыз ол қанша болады? 200-ді 20-ға көбейтсек 0.2-ге, иә? 40 грамм. Мына 600 граммның ішінде қанша тұз бар? 0.1-ге көбейтеміз. 60 грамм. Сонда бізде екеуін қосқан кезде ерінде қанша болады? 100 грамм тұз болады. Енді не істейміз? 60 пен 40-ты қоссақ 100 грамм. Енді концентрацияны табу үшін формула бізде қандай? Тұзды жалпы масса 600 пен 200 қоссақ 800 ғой. 800-ге бөліп 100%-ға көбейтеміз. Сонда 12.15% шығады екен. Ол бізде концентрация. Пайда болған салмағы қанша? 200 пен 600 қоссақ 800 болады. Есеп шықты. Так, басқа ешқандай бізде варианттар келмейді. Болды. Жауап А мен Е болады. 25-ші есепке келдік. Так, теңсіздікті шешіңіз. Енді бұл бағанағы біздің неге ұқсайды кетеді деген айнымалы енгізетін есепке ұқсайды бұл қазір. Дұрыстап алайық. Сонымен кеттік. 25-ші есеп бұл айнымалы енгізуге арналған. Бұл жерде мен е-нің x дәрежесін а деп аламын. Сонда қараңыздар, е-нің 2x дәрежесі ол а квадрат болады. Мынау 2а азайтылған 8 кіші немесе тең 0-ден. Бұл жерден вет арқылы нені тауып аламыз? Минус 2 мен 4 екенін тауып аламыз. Неге екенін көбейткен кезде минус 8, қосқан кезде маған керісінше шығу керек. Сонымен белгілейміз енді, интервалға саламыз, яғни минус 2-ні және 4-ті. Плюс, минус, плюс. Таңба кіші деген сөз, екеуінің арасын белгілейміз. Енді бізде мынау x деген көрсеткіштік функция ешқашан теріс санды қабылдамайды, соны есте сақтаңыздар. Сондықтан бірден алып тастаймыз. Сонда бізде қалғаны не? 4-тен кіші сандар қалды. Яғни бізде а бұл жерде 4-тен кіші немесе тең деген теңізді қалып қояды. А деген ол е-нің x дәрежесі кіші немесе тең 4-тен. Иә? Енді сонда енді біз есепті қалай шығарамыз? 4-ті е арқылы жазуымыз керек. Қалай 4-ті е арқылы жазамыз? Оны былай жаза саламыз. Е-нің x дәрежесі кіші немесе тең е-нің, иә, ln 4 дейсіз сақ болады. Неге? Өйткені ln, неге ln деп жаздым? Өйткені мына жерде негізінде е бар ғой, мен номинал қысқарады да 4 қалады. Міне. Не үшін олай жаздық? Бізге мына е мен ні қысқарту керек. Сонда есептің жауабы x кіші немесе тең ln 4-ден болады екен. Енді ол а нұсқасында тұр. Иә? Сосын мынау да болады міне. 4 деген 2-нің квадраты, квадратты алдына шыға жіберсек, мынау д нұсқасы да келеді. Так, тағы да көрейік, мүмкін жауаппен жақшамен берілген жауап бар шығар. Жоқ, ондай жауап жоқ бізде. Иә, бізде ондай жауап жоқ. Тек қана а мен д нұсқасы ғана сәйкес келеді. Бұл басқа жауаптар дұрыс емес. Так, 26-шы есепке келдік. Так, мына теңдеулер жүйесінің x пен y-дің айырмасын табыңыз дейді. Енді қараңыздар, бұл жерде былай істей салуға болады. Мына жерде үстінен x плюс y-ді тауып алсақ болады. Иә, x плюс y неге тең болады? Қараңыздар, түбірасты 3-тің 4 дәрежесіне. Иә, түбірасты 3-тің 4 дәрежесі ол бізде 2 рет квадраттау 3 9 болады. Енді сол 9-ды әкеп мына жерге қойсақ, астына қойсақ, қазір есептің жауап шығайын деп тұр. Логарифм 3 негізді x азайту y қосу, логарифм 3 негізді 9 ол 2 деп кете салайын бірден. 3-тен 2-ні азайтсам не болады менде? 1 қалады. Ал 3-тің 1 дәрежесі ол 3. Сонда екеуінің айырмасы 3 деген жауапты береді. Ол а да жатыр. Так. Мына жерде жатыр, және мына жерде жатыр. Міне, 3 осы нұсқада бізде жауаптар жатыр екен. Ары қарай. Так, функциясының кему және өсу аралықтары. Мен есеп туындының тақырыбына берілген екен. Так, бұл бізде 27-ші есебі. 27. Туынды. Бізде не дейді? Туындымыз өсу кему аралықтары былай дейді. Туындысын тауып 4 x куб минус, а плюс 12 x квадратты 0-ден үлкен немесе тең десек, бізде өсу аралығы шығады.
Болды, сонымен 4x ты жақшын сыртына шығар жүрсек, x квадрат қосу, на жерде 4x шығар жүрсек. X квадратты шығар жүрміз, айтық. 4x квадрат шығар жүрміз. Так, 4x куб, осы 12x квадрат, бұның барлығы дұрыс. Так, сонда бізде не шығады екен? А, жоқ, на жерде бізде x квадрат емес, қой, на жерде x қалады екен ба? На жерде x қалады. Так, арғарай, на жерде 3 қалады мене. Сонымен осында теңсіздікті бізге шығару керек болады. Угу. Так, бізде на жерде бір жауап көрінбей тұр, қой, мене астында тұр екен ба? Так, сонымен... Міне, біздің туындымыз дұрыс шыққан сияқты, 4x куб қосу 12x квадрат. Біз ол жерден 4x квадрат шыға жібердік, x қосу 3. Барлық дұрыс. Енді біз не істейміз, қараңызды. Мына жерде x квадрат 0-ге теңестіргенде, бізде 2 0 шығады. Екен дәрежесі квадрат, және мына жерден минус 3 шығады. Сонымен енді біз теңсіздікті шығаратын болсақ, қараңыздар, не болады? 0, 0. Ой, бірінші минус 3 келеді екен. Так, минус 3, так, 0, және 0 белгілейміз, плюс, минус, плюс, минус болады. Так, үлкен дейді, үлкен болса біз плюс аралықтарды аламыз. Міне, сонда бізде мына 2 аралықта өсет. Сонымен, өсетін аралықтар минус 3-ден 0-ге дейін, және қараңыз әне жерде қызық нәрсе 0-ден плюс 6-ге дейін өсет. Енді бізде мынау теңсіздіктерде мынандай нәрсе бірігіп кетеді. Міне. Сонда есептің жауабы минус 3-ден плюс 6-ге дейін ол не істейді деген өседі екен. Демек, керісінше минус 6-ден 3-ге дейін ол кемейді деген сөз. Болды. Минус 6-ден минус 3-ге дейін. Міне. Болды, бірден белгілей салуға болады. Ол жауап шықты. А мен Б болады екен. Келесі 28. Үш шеңбер бір-бірін сырттай жанайды. Олардың центрлерінің арақашықтары 7, 8, 9. Шеңбердің радиустарын табыңыз. Енді есеп негізі ауызша шығара салуға болады бұны. Қараңыздар, қазір көрсетейін. 3, 4, 5 болады. Сияқты, өйткені центрлерін қосқыңыз 7, 8, 9 шығады. Мынандай болады, бір шеңбер. Оның сыртында тағы бір шеңбер оған жанасып тұр дейді. Мысалы, екіншісі. Және тағы біреуі бар, сәл үлкендеу. Үшеу жанасып тұр дейді, центрлерінің арақашықтары берілген дейді, мына жерлер берілген дейді. Енді бұл жерде не істей саламыз? Бұл жерде центрлерінің арақашықтығы, онда олардың радиустары 3, мынаның 3 болады, мынаның 4 болады, мынаның 5 болады. Неге? Өйткені 5 пен 3-ті қоссақ 8 арақашықтық, 5 пен 4-ті қоссақ 9, 3 пен 4-ті қоссақ 7, 7, 8, 9 шығады. Сонда 3, 4, 5 болады олардың арақашықтығы. Негіз оны қалай шығарымыз керек? X, Y, Z деп біз жүйе құрып шығара саламыз оны. Бірақ оған уақыт жоқ қазір. Ең басы шығару жоғын түсінсеңіздер болды. Келесі, өсу және кему. Қайтадан даңа жаңағыда есеп. 29-ын есеп. Так, туындысын табатын болсақ, 3 пен 3 X квадрат. Нау X. Нөлден үлкен емесе тең десек, қаз бізде өсу аралық шығады. X, X минус 1. Үлкен емесе тең нөлден. Так, 0 мен 1 шығады, интервалға саламыз, так, 0 және 1, плюс, минус, плюс, таңба үлкен, айш, мұна аралықтарда өседі екен. Минус 6-ден 0-ге дейін өседі, және 1-ден плюс 6-ге дейін өседі. Бізде өсу аралықтары 2-у, минус 6-ден 0-ге дейін өседі, тағы да 1-ден плюс 6-ге дейін өседі. Так, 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 так. 1-ден плюс 6-ге дейін өседі. Мына жерде енді тік жақша қоймаған, онда тұрған ештеңе жоқ. Жай жақша болсын, тік жақша болсын ала беруге болады. Енді бізде кему аралығы 0 мен 1-дің арасы. 0 мен 1 аралығында ол кемейді. Міне болды, осы 3 жауап дұрыс келіп тұр, басқалары келмейді. Так, кеттік ары қарай. Так, бір тексеріп қоя салайық, қазір 3 мен 3 қарады x квадрат, так, минус x, дұрыс, барлығы дұрыс. Ары-арай жалғастырамыз, сонымен соңғы 30-ын есеп қалды. Табын қабырғы 6, 8, 10-ға тең, биіктігі 8-ге тең, үш бұрышты тік призманың көлемі. Өте оңай, енді призма дегеніміз бізде көлем дегеніміз неге тең? S табан H-қа тең. Призманың көлемі S табан H. Табанында бізде 6, 8, 10 десе, демек не жатыр? Үш бұрыш жатыр.
Ол шүрш қандай шүрш? Тік бұрыш, дұрыш бұрыш. Бейіктігі бар, барлығы бар. Табан ауданы, онда біз 2-ден 1 аш деп таба саламыз. Абы деп. Өйткені тік бұрыш, дұрыш бұрыш, оның қабырғалары 6 мен 8, 48, 24 деген сөз. Да, 24. И бейіктігі бізге берілген 8-ге тең. Ондай болса бұл 160, 192 шады деген сөз. Призманың көлемі. Болды есеп шықты. Мінекей, мына жерде тұр екен. Жауап берілмеген дейді. Жарайды, растай беремін. Так. Так, математикадан 17-ші есепте қателесіп кеткен екеміз. Бір бал жіберіп қойдық. Ол қандай есеп екенін. Енді артқа қарап, қазір мен қайтадан тексеріп көретін боламын. 17-ші есепте міне қатемді таптым. Я, болмайтын қате. Жерде 24 3-ке бөлгенде 8 болу керек еді. Сонда 8, 10, 12 деген жауап шығады. Сонда ортасындағы сан 10 болу керек еді. Міне осыдан. Бұл енді механикалық қате деп айтады. Осында қате кетіп қалған екен, қалған барлығы дұрыс болып шықты. Не, сонымен бұл сабақ жалпы осылай өтті. Жақсы, сабақ ұнаған болса, есептер түсінікті болған болса, онда астына пікірлеріңізді жазып, қалдыруды ұмытпаңыздар.